Францияда коронавирустың жаңа штаммын жұқтырған 65 жастағы науқас көз жұмды. Ол Сауд Арабиясына барған сапарынан оралғаннан кейін сәуір айында ауруханаға түскен екен. Инфекциялық аурудың бұл түрі Еуропада алғаш рет адам өлімімен аяқталып отыр. Қазір Лиль қаласындағы медициналық мекемеде дәл осындай диагнозбен тағы бір ер азаматқа ем көрсетілуде. Ол бірінші науқаспен бір палатада жатып, осы қатерлі кеселге шалдыққан. Дәрігерлер коронавирусты жұқтырған тек бір науқасты емдеп жатыр. Вирустың белгілері әзірге басқа ешкімнен анықталған жоқ. Үкімет жағдайды бақылауға алды, сондықтан дабыл қағуға себеп жоқ. Десе де Франция әуежайларында таяу шығыстан оралған жолаушыларға арналған ескерту парақшалары жасалды. Өйткені дәл осы аймақ қатерлі індеттің негізгі ошағына айналып отыр. Мәселен, Сауд Арабиясында былтыр қыркүйек айынан бері коронавирусты 37 адам жұқтырып, соның 18-і аурудан айыға алмай қайтыс болған. Вирустың жаңа штаммына қарсы әзірге вакцина табылған жоқ.